Сәлем, достар! Егер сендер уақытты пайдалы өткізгенді жақсы көрсеңдер, біздің бағдарлама дәл сендер үшін. Себебі алда қызық сұрақтарға жауап алып, біздің жолаушыларға жанкер бола аласыңдар. Біздің көңілді таксиіміздің сыйлығы кімге бұйырады екен? Ал кеттік, оны көрейік. Мінекей, қайда бару керек екен? Сәлеметсіздер. Сәлеметсіздер. Төлеби Наурызбайға дейді сұрағыңыз. Жақсы. Жақсы, уайымдамаңыз. Көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Бәрекелді. Менің таксиім жай такси емес. Менің таксиім көңілді такси. Біріншіден, мен сендерді тегін жеткіземін. Екіншіден, қазір сендерге сұрақ қоямын. Әр дұрыс жауап үшін сендер хаппи бонус жинайсыңдар. 5 оңай, 5 қиын сұрақ болады. Әр оңай сұраққа 500, әр қиын сұраққа 1000 хаппи бонус. Сендерде көмек сұрауға мүмкіндік бар. Бірінші көмек ол көшедегі жүргіншілердің көмегі, екінші достарыңа хабарласу. Жағдай, қоңырау шалу. Егер де түсінікті болса, мен жолға шығамын. Жарайды. Кеттік. Ал өздеріңді таныстыра отырыңдар. Менің атым Зарина, мен 11 жастамын. Және? Және менің сінілім, оның аты Зере. Ол 6 жаста. 6 жаста, иә? Иә. Зере? Көңіл-күйің жақсы ма? Иә. Үндемей отырғаныңа қарағанда, бірдеңе болып қалды ма деп, мен қорқып кеттім ғой, Зере. Күліп отыруында, иә, Зере? Иә. Сонымен, екеуің апалы сіңілісіңдер. Сабақтарың әрине жақсы шығар, иә? Иә. Иә. Бес пе? Бес. Бәрекелді. Олай болса, қазір сол білімдеріңді менің таксиімде көрсетесіңдер. Жарайды. Алғашқы оңай сұрақты мен сендерге ұсынамын. Мұқият тыңдап, жауап беріңдер. Әлем халықтар арасында ең көп қолданылатын тіл. Ойланып жауап беріңдер. Әлем бойынша қай тіл көп қолданылады? Менің ойымша ол ағылшын тілі. Себебі? Себебі ол тек қана бізде емес, тағы көп мемлекетте. Тек қана ағылшындар емес, сонымен қатар ағылшын тілін көп деген елдер үйренеді, солай емес пе? Сол себепті ағылшын тілі. Дұрыс айтасың, бәрекелді. Бірінші, 500 хаппи бонустарың сендерде. Рахмет. Екінші сұрақ. Еліміздегі спорт саласына арналған телеарна қалай аталады? Қазспорт. Бәрекелді. Спортпен шұғылданамыз ба? Иә, әрине. Қай түрімен? Футбол. Футбол, теннис және баскетбол. Футбол, теннис және баскетбол. Үш спортты бірдей алып жүрген қандай керемет қыздар екесіңдер. Бәрекелді. Қошемет сендерге. Балалар спортпен айналысу керек. Спорт ол денсаулықтың кепілі. Сонымен келесі сұрақты тыңдаймыз. Белгілі бір ереже бойынша арнайы жұмсақ қолғаппен жекпе-жек күш сынасатын спорт түрі. Ол бокс. Әрине бокс. Бес пе, Зере? Бәрекелді. Енді келесі оңай сұрақ. Жұмбақты шеш. Айдалада ағотау, аузы мұрны жоқ отау. Ойланып жауап беріңдер. Тағы да қайталайсыз ба? Айдалада ағотау, аузы мұрны жоқ отау. Тау? Жоқ, аузы мұрны жоқ отау деп тұр. Ол енді бір ақ түсті болып тұр ғой бір. Яғни, сендерге мен естеріңе сала кетейін. Көмек сұрауға мүмкіндік бар. Қоңырау шала аласыңдар, немесе жүргіншілердің көмегін қолдансаңдар болады. Сонымен қайсы? Қоңырау шаламын. Қоңырау шаламыз? Иә. Кімге? Анама. Қанекей, хабарласа ғой. Есімі кім болады анаңның? Динара. Динара.
анаңа қазір қоңырау шаламыз. Алло, мама. Ау? Мен көңілді таксидемін. Меған, маған сұрақ қойды. Бір жұмбақты білмейтірмін. Қандай? Айдалада ақ отау, аузы мұрны жоқ отау. Жұмыртқа, Зарина, жұмыртқа. Жұмыртқа? Жарайды, рахмет ана. Қалай келісесіңдер ме? Иә. Yeah. Аналарың мен? Иә. Yeah. Көз алдарың елестеттіңдер ғой, шынымен де. Айдалада ақ отау, аузы мұрны жоқ отау. Иә. Мінекей, аппақ жұмыртқа. Дұрыс, дұрыс айтасыңдар, бәрекелді. Аналарының көмегі пайдағасты. Енді сендер аналарыңа көмектесесіңдер ме? Иә, әрине. Қалай көмектесесіңдер? Мен анама балаларға қарауға көмектесемін. Және үйді жинауға. Үйді жинауға көмектесесің. Тағы да басқа. Яғни үйдің үлкені сенсің, иә? Иә. Бәрекелді. Сонымен келесі 5-ші оңай сұрақ. Еліміздің қай қаласы Каспий теңізінің жағалауында орналасқан? Каспий теңізінің жағалауында. Атырау? Ойланып жауап беріңдер. Каспий теңізінің жағалауында. Атырау Жайық өзенінің бойында орналасқан. Ал Каспий теңізі Ақтау. Орал емес пе? Мен шатыстырып айтуым да мүмкін. Жоқ, менің ойымша Ақтау. Ақтау, дұрыс айтасың. Бәрекелді, Ақтау. Сендерді шын жүректен құттықтай отыра, 2500 қайпи бонусты бірінші кезеңде ұтып алғандарыңды жариялап айтамын. Жақсы. 2500 мінекей қайпи бонус сендерде. Қанеке, енді қиын сұрақтар. Жарайды. Мақалды жалғастыр. Ердің екі сөйлегені... Сондай мақал бар. Иә, білем. Ердің екі сөйлегені. Қыз болып атар. Бірақ сөз. Сендерге сол бір сөз айту керек болды. Қыз? Қалай ердің екі сөйлегені қыз деп айтамын, әне? Білмеймін. Ер. Білмесеңдер айтыңдар, білмеймін деп. Білмейміз. Ердің екі сөйлегені өлгені дейді қазақ. Мінекей, келесіде біле жүресіңдер, иә? Иә. Сол себепті ер азамат ешқашанда екі сөйлемеу керек. Ол өліммен тең деген мағынаны білдіреді. Сонымен келесі фото сұрақ. Қазір сендер фото суретке қарап жауап бересіңдер. Мына суретте бейнеленген атаңызға айналған қазақтың кәсіпқой балуаны кім? Ол атын білмей тұрмын, бірақ ол күресте болған. Иә. Күреспен айналысады. Атақты күреспен айналысқан. Атақты чемпион. Біздің күрестің атасы деп те айтамыз. Қ әріпінен басталады деп көмектесіп қояйын сендерге. Қасым. Сұрасам болады ма адамдардан жолаушы? Яғни көмек? Иә. Yeah. Енді ол адамға сен қалай көрсетесің фото суретті? Көрсете алмайсың. Иә. Yeah. Өкінішке орай бұл фото сұрақта сен жүргіншілердің көмегін ала алмайсың деген сөз. Келесі сұрақта мүмкіндік бар. Ал мына сұрақта өздерің жауап беруге тырысыңдар. Білмесеңдер, білмейміз деңдер. Сонымен білмейсіңдер. Иә. Yeah. Ол Қажымұқан Мұңайтпасов деген. Керемет біздің атамыз бар. Иә. Yeah. Және ол атамыз 48 медальді иеленген, қанжығасына байлаған. Мінекей қандай чемпион болған. Келесіде біле жүріңдер. Жарайды.
келесі қиын сұрақты тыңдайық. Алматы және Шығыс Қазақстан облыстарының шекарасында орналасқан. Қазірде жағалауы қазақстандықтардың жазғы демалыс орнына айналған көл. Балқаш? Қайталап жүресің? Негізі ұқсатып айттың енді. Ұқсатқанда қалай? Кішкене жақындау, бірақ тағы да қандай көлді білесін деп сұрайыншы сенден. Балқаш, содан кейін тағы қандай көл бар біздің? Бурабай. Ол деген Астана жақта ғой. Орталық Қазақстанға жатады ал мынау. Сұрақты қайталайсыз ба? Қайталайын. Алматы және Шығыс Қазақстан мен сол облыстармен шекаралас жатқан демалыс орнына айналған көл. Арал. Өкінішті. Алакөл. Ондай естулерің бар ма еді? Иә. Алакөлге барып суға түскен жоқсыңдар ма? Жоқ. Енді келесіде барып сол Алакөлге шомыларсыңдар, иә? Иә. Қанекей, келесі сұрақты тыңдаймыз. Қараңғы бөлмеге кірсең, үстелде майшам тұр. Бірінші не жағасың? Мінекей, бұл логикалық сұрақ. Сол себепті логиканы қосып жауап беріңдер. Қараңғы бөлмеге кірсең, үстелде майшам тұр. Ең бірінші нені жағасың? Бірінші сіріңкені. Бәрекелді, дұрыс айтасыңдар, сіріңкені жағасыңдар. Сіріңкені жағып, содан кейін майшамға тегізіп, майшам жағамыз. Солай емес пе? Иә. Мінекей, логикалық сұрақты өттіңдер. Өтті деп есептеймін. Келесі сұрақты тыңдаймыз. 1945 жылы Берлиндегі Рейхстагқа жеңіс туын тіккен қазақ азаматы, халық қаһарманы кім? Рахымжан Қышқы. Қышқы. Рахымжан Қошқарбаев. Дұрыс айтасың, Рахымжан Қошқарбаев. Дауысыңды қаттырақ шығарсаң, барлығы жақсы болатын еді. Тағы айтамын ба? Бәрекелді, құттықтаймыз. Сендер дұрыс жауап бердіңдер. Мінекей, бұл соңғы сұрақ болатын. Олай болса, мен қазір сендердің екінші айналымдағы ұтып алған жеңістеріңді айтайын. 2000 хэппи бонус болды. Бірінші, екінші кезеңде хэппи бонустарды қоссақ, жалпы есеппен 4500 хэппи бонусты алдыңдар. Бәрекелді. Иә, қуаныштысыңдар ма? Иә. Иә, қуаныштарың екі еселенеді. Егер де сендер қазір менің ұсынысымды қабыл алсаңдар. Егер де үшінші кезеңге қатысып, супер сұраққа жауап берсеңдер, сендердің ұтыстарың екі есеге көбейеді. Түсінікті ғой? Иә. Бұл жерде 4 нұсқасы болады. Соның ішінен бірін таңдайсың. Егер де дұрыс жауап бермесеңдер, барлығы ұтыстан айырыласыңдар. Не істейміз? Супер сұраққа жауап беріп көрейік. Жақсы, супер сұрақ. Мұқият тыңдаңдар. Қазақстанның тәуелсіздігін бірінші болып мойындаған қай ел? Ресей, Түркия, Қытай, Қырғызстан. Қайталайсыз ба? Қазақстанның егемендігін ең алғаш мойындаған қай ел? Ресей, Түркия, Қытай және Қырғызстан. Ресей. Деп ойлайсыңдар, иә? Иә. Бұл жерде мен ешқандай көмек көрсете алмаймын, сендер де көмек сұрай алмайсыңдар. Өкінішті, Түркия. Білесіңдер ме, сендер барлық тұстан айырылдыңдар. Бірақ мен сонда жақсы адаммын, сендерге 3000 хэппи бонусты сыйға беремін. Жақсы, рахмет. Қуаныштысыңдар ғой? Иә. Мына ойын картасында 3000 хэппи бонустарың бар. Оны біздің еліміздегі ең үздік аттракциондар кешенінде пайдалана аласыңдар. Рахмет. Ала қойыңдар. Рахмет. Иә, сендерге де көп-көп рахмет. Әрине, сабақтарыңды жақсы оқимын деп уәде бересіңдер. Иә, уәде береміз. Бәрекелді. Сау болыңдар онда.
Сау болыңыз. Жақсы. Мінекей балаларға 3000 хаппи бонусты мен сыйладым. Біздің тұрақты көрермендерімізге де сұрақтар қызықты болды деген ойдамын. Бүгінге біздің бағдарлама аяқталды. Келесі кездескенше, аман сау болыңдар балалар.